мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев семей қаласы төңірегіндегі өртенген қарағайлы орманды қалпына келтіру жөніндегі жергілікті тұрғындардың бастамасын қолдады бұл туралы президент кеңесшісі президенттің баспасөз хатшысы берік уәли желідегі парақшасында жазды абай облысында өткен жазда отқа оранған барадули хаудан көгалдандыру қолға алынды оған мыңға жуық адам қатысты мәселен тек қана воскресеневка ауылы маңындағы орман алқабын жасылдандыруға бір ұжымнан жүзге тарта адам келген таза қазақстан экологиялық акциясы бас алғалы өңірде елі мүмін көшет келесі жылға дейін семей орманы резерватында 119 миллион жас қараға егу жоспарланған